Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге дәл осындай алмалы бәліш, шарлотка пісіретін боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен барлық жұмыртқаларымызды жарып, ыдысымызға жарып шығамыз. Сосын үстіне қантымызды салып, жақсылап миксерлейтін боламыз. Ағарғанша миксерлеу қажет. Шамамен 5-8 минуттай миксерледім. Миксерлеп болдым. Бізде жұмыртқа ағарды. Енді сары майымызды құятын боламыз. Сары майды мен алдын ала ертіп алдым. Енді тағы да миксерлейміз. Енді ұнымызға қопсытқышымызды салып, ұнымыздың ішінде араластырып, електен өткізіп, 3 не 4 бөлікке бөліп, шет-шетінен салып отыратын боламыз. Барлығын бірден салып жіберуге болмайды ұнын. Егер барлығын бірдей салып жүретін болсаңыз, қамырыңыз басылып қалуы мүмкін. Енді шыққан қамырымызды ішінен мен 3 алманы қабығын ашып, майдалап турадым. Соны қамырымызға салып, күрекшемен жақсылап араластыратын боламыз. Бұл кезде де жақсылап араластыруымыз қажет. Барлық алмалар қамырға толықтай сіңуі керек. Енді өзіміздің пісіретін дөңгелек ыдысымызды жан жақтарын майлап, астына пергамент қағазын қоямыз. Содан соң өзіміздің жаңағы қамырымызды, алмалы бәлішіміздің барлығын ыдысқа құйып шығатын боламыз. Барлығын құйып шықтым. Енді осылай түзулейміз. Түзулеп шығамыз. Себебі барлығы бірдей біркелкі болуы қажет. Енді 180 градуста шамамен 40-50 минутта піседі. Міне менде пісті. Өте дәмді болған, кесілгенде де өте жұмсақ кесіліп жатыр. Сіздер де жасаңыздар. Қазіргі таңда дәл алманың сезоны басталды десек те болады. Бұнда өте биік, міне. Дәмін сіздермен бірге көрейік. Өте дәмді болып шыққан. Дәм өте